5 sınıf matematikası, avtor Abilkasova, esep nömer 289. Мынадай 4 теңдік берілген, осы теңдіктер дұрыс па дейді. Яғни осылардың дұрыс қате екенін тексеру керек. Бірінші теңдік 10-нан 6 тең болады 5-тен 3-ке дейді. Яғни 10-нан 6-ны екеуінде алады да 2-ге қысқартады. Сонда 6-ны 2-ке бөлеміз, 10-ды 2-ке бөлеміз. 6'ın 2 bölgünüz 3, 10'ın 2 bölgünde 5. Yani 1 teğindik 5'ten 3 oranında olup. Yani 1'si dürüz. 2 teğindik tek serik. 28'den 7. Teğ 4'ten 1 deydi. Osu dürüz pa? Yani bu jürde 28'den 7'ni alımında bölümünde bir sanğa kıskartamız. 28'i kanday sanğa bölemiz? 4 çıkı ışın 7'ge bölemiz. Endişe alımındağı 7'ni de 7'ge bölemiz. Sonda 7'ni 7'ge bölsek, bölşektiğin alımında 1 kalat, bölümünde 28'i 7'ge bölgünde 4 kalat. 4'ten 1 ten oranında alıp tır. 3. tapsırması. Cüzden 15 тең 20-дан 3 дейді. Осы теңдік дұрыс па? Яғни 100-ден 15 қысқартамыз. 20 шығу үшін 100-ді біз 5-ке бөлуіміз керек. Енше 100 бөлінген 5. Ондай болса алымындағы санды да, яғни 15-ті де 5-ке бөлеміз. Яғни 5-ке қысқартып отырмыз. 15-ті 5-ке бөлсек 3, 100-ді 5-ке бөлсек 20. 20'dan 3 деген мына теңдік орындалады екен. 4-ші тапсырмасы. 500-ден 200 тең дейді 5-тен 2-ге. Осы теңдік дұрыс па дейді. Яғни оны дұрыс қателігін білу үшін біз бұл теңдіктің сол жағында тұрған бөлшекті қысқартамыз. Яғни 500'den 5 шығу үшін 100-ге бөліміз керек. Яғни 2-ін 100-ге қысқартамыз алым мен бөлімін. Демек алымын да бөлімін де 100 деген санға бөлеміз. Сонда 200-ді 100-ге бөлетін болсақ 2, 500-ді 100-ге бөлетін болсақ 5. 5-тен 2 деген мына теңдік орындалады екен.